Айналада көз жетер жердің бәрі жап-жасыл алқап, құбылған сағым. Көне дала аптап ыстықтың құшағында жатыр. Көк жиекте көкшіл сыр тартқан қорған, қол жетпейтін ертегі әлеміне шақырғандай. Бұл сипаттаулар әр қазақстандық үшін өте таныс. Каспийден Тянь-Шань тауларына дейін созылып жатқан алқаптағы сұлу көріністерді еске түсіреді. Алайда бұл жолы басқа өлке туралы әңгіме өрбітеміз. 20-шы ғасырдың бірінші жартысында орыс әдебиетіндегі орны бөлек шығармалардың бірі Михаил Шолоховтың «Тынықтон» романы дүниеге келді. Бірінші дүниежүзілік соғыс, революция мен азаматтық соғыс кездеріндегі Дондағы қазақтардың оқиғасы түрлі тілдерде сөйлеп, 1965 жылы Нобель сыйлығын иеленді. Оның таптарына арқау болғанның бәрін Ресейдегі Ростов облысы Вешенская бекетінен жолықтыруға болады. 1985 жылдан бері жыл сайын Вешенская бекетінде жазушының туған күніне арналған Шолохов көктемі бүкіл ресейлік әдеби фольклорлық мереке өтеді. 1990 жылы халықаралық фестиваль мәртебесіне ие болған. Содан бері бұл сахнадан Украина, Молдова, Болгария, Шығыс Европа, Италия, Франция, Австриядан келген шығармашылық ұжымдар өнер көрсеткен. Бұл жолы фестиваль көрермендерінің көпшілігі Қазақстанның ұлттық өнерімен алғаш танысты. Дон өзенінде ұлы дала әуендері шалқып, қазақ биі салтанат құрды. Салтанат ансамблі 1955 жылы Алматыда құрылған. Хореография өнерін дамытуға қосқан үлесі және орындау шеберлігі үшін 1967 жылы ансамбльге еңбек сіңірген атағы берілді. 1996 жылдан бастап ұжымға Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Гүлсәуле Орынбаева жетекшілік етеді. Ансамбльдің гастрольдік бағыты бүкіл Европаны, АқШ, Қытай мен Түркияны қамтиды. Қайда барса да оларды зор қошеметпен қарсы алған. Енді міне шығармашылық жолы ансамбльді Ресейге әкелді. У нас одна молодежь. Бізде барлығы жастар болғандықтан өте көңілді, солай ма қыздар? Я. Жол ауыр болды. 4,5 сағат Мәскеуге ұштық. Одан Ростовқа дейін 1,5 сағатқа жуық ұштық. Енді Вешенская станциясына келе жатырмыз. Шаршаған жоқсыздар ма? Біз шаршауды білмейміз. Олар дұрыс айтып отыр. Біздегі күрделі ауқымды дайындықтармен салыстырғанда бұл демалыс қой. Вешенская бекеті деген ұлы Донның жағасындағы жасыл желекті шағын кент екен. Шетелдік қонақтарды жергілікті санаторий қызметкерлері құшақ жая қарсы алды. Бірақ демалып отыратын уақыт жоқ. Ансамбль дер шағында келген екен. Ұжымның толық құрамы Михаил Шолохов атындағы мемлекеттік музей қорықпен танысуға беттеді. Ол 1984 жылы жазушы дүниеден қайтқаннан кейін бірден ашылған. Ал Вешенская бекетінің өзінде күні бүгінге дейін Михаил Шолоховтың ұрпақтары тұрады. Жолымыз болып жазушының үлкен қызымен кездестік. Жүзге таяп қалғанына қарамастан Светлана Михайловна Қазақстаннан келген қонақтарды қуана қарсы алды. Қазақ жерінде өткен жастық шағымен байланысты естеліктері көп екен. Соғыстың екінші жылы Орал қаласының маңындағы Даринская ауылына көшіріліпті. Шолоховтың көзі тірісінде 1979 жылы Батыс Қазақстан облысында жазушыға арналған бірінші музей ашылған. Әкеме ол жаққа тұнады. Осындағы сияқты дала бар. Тіпті бұдан да үлкен ау деймін. Жайықтан балық аулап, аңға шығуға болады. Тіпті бұл жақтан да жақсы. Ол аңшы болды ғой, табиғатты жақсы көретін. Қазақстанды қатты жақсы көрді, сондықтан жыл сайын барып тұратын. Михаил Шолоховты құрметпен еске алған соң ансамбльдің артистері іске кірісті. Олар мәдениет үйінде өнер көрсетеді. Вешенская бекетінің бас сахнасы шағын болғанымен қатысушылар географиясы ауқымды. Мәскеуден Ставропольға дейінгі Ресейдің бірнеше өңірлері және атақты қазақстандық ұжым қатысады. Сахналық киімнің де уақыты келді. Әдетте ұжым гастрольге қыруар реквизитпен шығады, алайда бұл жолы екі түрлі сахналық киім әкелген екен. Дегенмен 120-ға жуық киімнің өзі едәуір орын алады. Сахналық киім цехының меңгерушісі Гүлбану Бакиева 28 жыл қатарынан ансамбльдің костюмдеріне жауапты. Ансамбльде ұзақ уақыт жұмыс істеу қалыптасқан жағдай. Бұрыннан келе жатқан қызметкерлердің тағы бірі Венера Фахреддинова. Бишінің туған жері Тараз қаласы. Ансамбльге 12 жасында келген. Мұнда жұбайымен бірге жұмыс істейді. Ол да балет артисі екен. Спасибо нашему руководителю. Она нас... Жетекшімізге алғыс айтамыз. Ол ешқашан біздің көңілімізге қаяу түсіруге жол берген емес. Үнемі қолдап, ақылын айтып отырады. Бірақ тым еркін сүге де жол бермейді. Осы ансамбльге 12 жыл өмірімді арнағаным бекер болмапты. Осы жерде жұмыс істеп жүргеніме өте қуаныштымын.
Мәдениет сарайына көрермендер жинала бастады. Кейбіреулер концерт бағдарламасындағы көрші елден келген қатысушыларды көріп, таң қалысып жатты. Огромная благодарность республике. Шолохов көктеміне Қазақстаннан келген ансамбльдің алғаш рет қатысатына қуаныштымыз. Бұл біз үшін зор мәртебе. Өйткені Михаил Александрович Шолоховтың өмір тарихына қарасақ, қазақтармен өте дос болғанын, жиі барып, аңға шығып тұратынын көреміз. Ол жақта достары көп болған және қарым-қатынастарын үзбеген. Біз осыны жалғастыруымыз керек. Концерт басталды. Зал толы көрермен қазақ өлкесінің әндері мен билерінен құралған әдеттегі бағдарламаны күтіп отыр. Бірақ дон әндерінің бір қалыптарының қазақ музыкасы бұзды. Ұлы даланың аспаны мен күні құйындатып, дауылдатып келіп сахнаны жайнатып жіберді. Салтанат ансамбль екі би биледі. Оның бірі Мұқан Төлебаевтың ғажайып музыкасына қойылған. Хор мен ұлттық аспаптардың тамаша үйлесімі қазақ өмірін, табиғат пен салт-дәстүрді ұлттың бірегей мұрасын жеткізеді. Көрермен қошеметіне құлақ тұнғандай. Сырт көзге жеңіл әдемі көрінгенімен бұл би ұзақ уақыт бойы табанды еңбектің нәтижесі. Гүлсәуле Орынбаева концерт арасындағы үзілісте жарты ғасырлық өмірі туралы айтып берді. Осы уақыт бойы ол еліміздегі үлкен би ұжымының бірін басқарып келеді. Мен мұнда келгенде небәрі 18 балет артисі болатын. Әрине қиын уақыт болатын, бірақ тәуекел деп кіріскен соң көп еңбектендік. Гүлдер ансамбльнің солисі, Қазақ КСР-нің халық артисі, Шара Жиенқұлованың оқушысы, педагог Гүлсәуле Орынбаева шаруашылық жүргізуді басынан үйренеді. Тігін цехы болмаған соң сахналық киімдерден сапасы ойдағыдай болмайды. Сондықтан көркемдік жетекші ең әуелі тігін машинасын сатып алады. Заработаем 10 тысяч. 10 мыңдай табыс тапсақ, базарға барып, ең арзан матаны сатып алатынбыз. Ақша жоқ, қиын болды. Киімдерді қолдан тігетінбіз. Әуелі 8 костюм тіктік, одан кейін көбейе берді. Қазір 30-40 ер адамның және тағы сондай әйел адамның костюм түрлері бар. Қазіргі уақытта ансамбльдің репертуарында 150 әлем халықтарының биі бар. Олардың әр қайсысы мұқият дайындалады. Суретші модельермен жұмыс істеймін. Оны да ансамбльге арнайы шақырдым. Одан кейін композитор мен музыка таңдаймыз. Халық әуені түрінде қалдыра ма, әлде өңдей ме, немесе соның негізінде өз шығармасын жаза ма деген сияқты. Одан кейін балет артистерімен бірге қойылымға кірісеміз. Адамның тағдыры, отанның тағдыры гала-концертіне дайындық. Өзен бетіне үлкен сахна құрылды. Салтанат ансамбліне концертте ерекше рөл берілді. Пензендік ұжым Зоренкамен бірлескен отандастарымыз ауқымды би шоу қойылымына қатысады. Сахнада бір мезгілде 500 адам би билейді. Қолымдағы кешегі концерт үшін алғыс білдірген мәдениет министрі Бабиннің хаты. Екі биімізді де жылы қабылдаған көрермен риза болды. Дайындық аяқталғанша бекеттің орталық алаңында шеберлер жәрмеңкесі ашылып, ән мен күй төгіліп, халыққа арналған сауық сайран басталды. Шолохов көктемі музей қор өткізетін ең ауқымды үлкен фестиваль. Ашылғаннан бері 50 мыңдай артист өнер көрсетіп, миллионға жуық көрермен тамашалады. Қатысушылар да жан жақтан келеді. Өйткені біз тек қазақ мәдениетімен шектелмейміз. Қазақстаннан келетін қонақтарымызға да өте қуаныштымыз. Осы мерекедегі тұрақты әріптестеріміз сіздер. Сондықтан қазақстандық делегация мен сіздің елдің тамаша мәдениетін таныстыратын артистерді үнемі қуана қарсы аламыз. Кешке қарай мереке жағалауға ауысты. Көрермендер біртіндеп жинала бастады. Сахна сыртында, яғни Дон өзенінің жағасында қарбалас. Ресейдің 14 облысынан жиналған артистер өнер көрсетуге дайындалуда. Ресейге Ростов-на-Дону деген қаласына халықаралық фестивальге келіп тұрмыз. Кішкене қобалжып тұрмыз, әрине, өткені әр концерт біз үшін үлкен сондай тапсырыс мереке. Сондай концерт көбірек болса деген үміттеміз. Артистер бекер қорыққан екен. Салтанат ансамблі туған жерінің абыройын түсірмеді. Сахналық киімдері жарықтарға шағылысып, оттай жанды. Халық биінің қарқынымен өзен беті толқып кетті. Фестиваль қонақтары мен жергілікті тұрғындар халық биі арқылы Қазақстанмен танысты.